Ал Елордада көзі нашар көретіндерге арналған көрме ашылды. Көзге көрінбейтін әлем атты іс-шара өзге эпик креативті хабында ұйымдастырылған. Онда әлемдік фото шеберлерінің объективіне іліккен 10-нан аса туынды қойылды. Басты мақсат өнерді зағип жандарға қол жетімді етіп, оларға рухани ләззат сыйлау дейді ұйымдастырушылар. Сондықтан фотосуреттер ұстап сипап көруге ыңғайлы бұдырлы бейне, дыбыстық ақпараттар мен брайл қарпіндегі мәтіндермен қоса ұсынылды. Әлеуметтік маңызы зор бұл көрме ай соңына дейін жалғасады. Суреттердің бәрі тактильді, ұстап сезініп көруге болады. Және де осы суреттерде тек қана сезіне отыра, тек қана сезінбей, омен қосар аудио таспа бар. Ол әрбір суреттің өзінің тарихын айтады, қалай түсірілген, қай жерде түсірілген айтады. Және де сол тарих брайль алфавиті, алфавитімен және де жазылған.